Елдегі төтенше жағдайға байланысты құрылған халық сақшысы еріктілер жасағы қорғау қызметкерлермен бірлесіп Жетісай аудандағы блок бекеттердегі қызметкерлерге түскі ас таратты. Аудандық жастар ресурстық орталығы жанынан құрылған ерікті жастар жағы коменданттық сағат кезінде тұрғындарға тәртіпке бағынып үйден шықпауға кеңес берді. Жаппай тәртіпсіздік орнап, жағдай ушыққан кезде аудан аумағынан 7 блок бекеттер қойылды. Бүгінде жағдай тұрақты, нәтижесінде блок бекеттер алынып, тек Азаттық ауылының тұсына тұрақтады. Онда лаңкестік әрекеттердің жолын кесу, бұзақылықтың алдын алу бойынша қызмет етіп жатқан сақшыларға ерікті жастар ыстық тамақ апарды. Сонда коменданттық сағат кезінде құқық қорғау мекемелерінің қызметіне кедергі келтірмеуге шақырды. Біздің қазіргі таңда волонтерлардың талапты қазір осы жерде тұрған әскери қызметкерлерге жалпы ішкі істер қызметкерлеріне тамақ таратылып жатыр. Волонтерлардың атынан осылай тамақтар таратылып. Кісілердің қызметіне өте жақсы, өте жоғары деңгейде бағалаймыз. Бұл кісілердің қызметін жұмыстарын өздеріне жараса жақсы атқарып жатыр. Ел қорғайтын азаматтар. Ауданға кірген шыққан көліктерді жіті тексеріп, түнгі 23:00-ден таңғы 7-ге дейін енгізілген коменданттық сағат кезінде тәртіпті бұзғандарға тиісті шаралар атқарылуда. Бұл міндетті полиция, шекара қызметкерлері мен әкімшілік бөлімінің мамандары атқаруда. Олар күндіз-түні өз отбасынан алшақта қызмет етуде. Үйге бармағаныма бір 3 күндей болды. Жалпы полиция қызметкері 4-еу. Жетісай ауданнан бөлінген, Мақтаралдан 4-еу бөлінді. Ал мана шекара қызметінен 12 бөлінді. Әкімшіліктің де қызметкерлері бар қазір бізбен бірге. Күндіз-түні жұмыс істеп жатыр. 11-ден кейін жалпы тамақ барлығы уақытылы кеп тұр. Мана вагондарын қойып, уақытылы жылумен қамтамасыз етіп отыр. Мына тоғымыз да тартып кетті қазір. Жарығы да бар. Бүгінгі таңда ауданымыздың барлық ауылдық округтер мен елді мекендерінде еріктілер тобы қоғам тыныштығын сақтауға өз үлестерін қосуда. Жалпы облыс бойынша құрылған халық сақшылары жасағына 1560 адам қамтылған. Соның 120-сы Жетісай ауданында. Олар осындай қиын сәтте ауызбіршілігіміз мықты болса, бар ауырлықты еңсереміз деген сенімде. Жетісай ауданынан Нұрсұлтан Абдырашид, Нұржан Сейдазимов, Асылбек Мансурхан, жаңалықтар.